Ассаляму алейкум, эфирде нетиже программасы. Бүгін январьдың 22-сі студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. 5 жылы қапыс мұддеті бітті. Ишғалжилер тарафындан қанунсыз шекілде апске алынған екі қырым татары Рустем Ваитов и Нури Примов Русия колониясындан шықты. Ишғалжилер Байдарда яшыған 4 қырым татарыны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабағатлаған еді. Бұл даба бойынша тұтылған Ферат Сайфуллаев и Руслан Зейтулаев аляда апсханеде. Сайфуллаев апрельде азат олынмалы, Зейтулаев есе 10 елдан азат етілу фаққында тәпсілетілжа левқамызда. Бу Рустем Ваитов Акъяр живарындаки Байдар коунден ади қоруджи. О 33 yaşında ve 5 yıl o Уралда Рус апсханесінде кечірді. 2015 сенесінің башында Рустемны вида уч Қырым татарны ишғалчылер Русияда ясақ етілген Хизбут Тахрир тәшкілатына алақасы олғанында қабатлады. Бүгін Рустем Ваитов апс мудеты күнленгені үшін азат етілді. Колониядан оны яқынлары дипломатик миссиясының векеллері ве адвокат Дем Семедляев қаршылап алды. Ощущения, конечно, непередаваемые от радости, что брат наш Рустем наконец-то, иншалла, на свободе. И, иншалла, конечно же, ждем, чтобы все политузники в ближайшее время вышли, увидели свои семьи, вернулись домой к себе. Aynı vakit bu yerden 1000 kilometr uzaklıkta başka apshaneden 43 yaşında olgan Nuri Primov çıqa. O da uydurulgan terörcülük dava boyunca tutulgan idi. Onun nası Rayme Primova oğlunun evine Rus FSB xadimleri sürüp kelgenini ve tıntuv keçirgenlerini yaxşı hatırlay. Hiç bir izbatsız onu apshanege taşladılar dey. Дежурный адвокат, или как он там назначенный, что идите вашего сына, там он сидит, и я не знаю, где его искать. Через 3 дня мне только сообщают, что он, оказывается, сидит, его, оказывается, нету. Мои все соседи были в шоке. Они до сих пор все родственники тоже говорят, но ни за что человека не забрали. Нури Примовны азатлықта адвокат Рустем Камилев қаршылап, о 5 ел апсханеде ич қабатсыз кечіргенні білдірді. Атта азат етілген сон Нури Примовда 8 ел меморий незарет алтында блунажақ. Мы находимся в городе Йошкар-Ола, куда мы прибыли для того, чтобы встретить из заключения, незаконного заключения под стражу и потом отбытия наказания Нури Примова. Он вышел благополучно, освободился в целости и сохранности, здоровый, готов вылетать в Крым для встречи с джематом, естественно, и со своими родными, иншаллах. Акъярлы Рустем Ваитов, Нури Примов, Ферат Сайфуллаев ве Руслан Зейтулаевны ишғалчы құветчілері кейбен 15 сенесі январ ве апрель айында яқалады. Оларны терроржи тішкілятқа алақасы бар деп 5 елға апске атты. Ветек Руслан Зейтулаев бұ тішкілятның тешкілжесі кебі 15 елға апсханеге оғрады. Айны қабатлавларнен Русия ве Қырым апсханелерінде да аман-аман 100 Қырым татары болуна ве апс мудетлері епартмақта. Тетяна Сулей, Заман, АТР. Біз евге кетеміз. Майыс 2 күні Қырымның мемори сыңырында ярмададан сүргін етілген ве Қырымны теркетмеге мечбур алған мejlis азалары, ади Қырым татарлар велі қайт олмаған украинлер жаяв ярмадаға ел алажақ. Мejlis рейсі Рифат Чубаров өткерілежек барышық менлік маршының күнні белгіледі. Оның сөздеріне көре ОБС Европа Шурасынан парламент ассамблеясы вен НАТО векілері де юрышке қошылмаға чағырғанлар. Олар өз көзлерінен инсанлар Русия ишғалі алтында насыл яшығанны көрмек керек, деді Мejlis рейсі. 6 ел девамында Кремль не бірлешкен милетлерінің қапсызлық шурасы, не де халқара махкемелері қабыл еткен қарарына еріне кетірмеді. Бұл сырада руслар Қырымда Мejlis фаалиетіні ясақ еткен қарарыны біле рет етмеді. Ми йдемо за себе додому. Ми переходимо адміністративний кордон. Кого ми бачимо з тими, хто піде з нами? Ми будемо запрошувати членів всіх національних делегацій міжнародних організацій. ПАРЕ, ОБСЄ, Парламентську асамблею НАТО, членів Європарламенту будемо запрошувати. Чому наша ціль? Деякі кажуть, що ми провокуємо ситуацію. Ми кажемо ні. Є рішення всіх міжнародних організацій, тільки заяв і рекомендацій, декларацій Генеральної асамблеї 6 за ці 6 років. В тому числі з назвою, що Росія агресор, а Крим окупований.
Жодне з цих рішень, як я вже говорив, не виконується, бо міжнародні інституції позбавлені механізмів для ефективного вирішення своїх рішень. І ми кажемо тим членам цих поважних міжнародних інституцій, ми, кримські татари, громадяни України, інших національностей, ми хочемо посприяти вам, реалізувати вами ж прийняті рішення щодо Криму. Сармавы байрақлар, чырақ ве барабанлар. Украина топрақлары бірлешмесінің 100 бірінші еллығына юзлерде Украинлі Киевдеки Патон көпірінде жанлы зінжір тешкіл етті. О 1919 сенесі январының 22-сінде Украин ве Ғарби Украин халық жымқұриетлері бірлешмесінің тимсаледір. Украин байрағына сарылған акция іштіракшілері Днепро өзенінің 2 ялысында топлашы башлады. Саат 8-де есе акция іштіракшілері бірі-біріне қаршы ел алып, көпірінің ортасында бірлешті. Бөлекі бұл акциялар Украинаның дигер шер ве қасабаларында да әрсене январының 22-сінде кечіріле. Украина топрақлары бірлешмесінің 101-ші еллығынен украинлеріне президент Владимир Зеленский хайырлады. Оз видео мұражатында бірлешов акты имзаланғаны Украина тарихы үшін пек мұйым бір вақия деді. Зеленскийдің сөздеріне көре 100 ел әвелсі Украинаның 2 қысмы бір девлетке бірлешкені шымды де украинлерге бірлікте құвет олғанны көстереді. Тільки разом ми сильні. В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України. І за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Январдан 22-сі тек Украинада аңылмай кешкен. Асырнан 20-ші сенелері Украинаны большевиклер запт еткен соң бірчоқ инсан четелге кетмеге мечбур болды. Украин зиялыларынан бір қысмы Чехияда ерлешті. Тәфсилатлы Левхамызда тариф етіле. Украинаның мустақиллик йолу текенливе шиддетлі еді. Не ает сербес толмақы чуны даре орган Украина Меркези Шурасы дорт универсалны қабыл етті. 1917 сенесі июньнің 10-да, июльнің 3-де, ноябрьнің 10-да ве 1918 сенесі январның 24-де. Ве бұны бірлешу вақтында аксетіп Украин ве Ғарби Украин халық жұмхуриетлері бір девлетке бірлешті. Ләкин азатлық әрекетінің енілмесінден сон Украинада большевиклер тарафындан репрессиялар украинлерінің энтылувларыны кесті. Большевиклер үкіметке келгенінен Украина Меркези Шурасының азалары мемлекетні терк етмеге олды. Історія України 20-х років 20-го століття тісно пов'язана з Чехословаччиною Томаша Масарика. Тоді, у міжвоєнний період, після поразки армії УНР з більшовицькою Росією, до Чехословаччини емігрувало понад 20 тисяч українських політичних, культурних, наукових діячів, військових, студентів. Більшість з них мріяло про те, що вони повернуться в Україну, побачать Україну вільною і незалежною. Але, на жаль, багатьом з них судилося померти тут, на чеській землі. Бірчоқ украинлерінің қаберлері Прагадаки Ольшанска мезірлігінде. Олар арасында Украина халық жұмхуриетінің азасы профессор Федор Швец. Тамам о 1919 сенесі Киевде София мейданында соборность универсалны оқуды. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Надніпрянська Велика Україна. Чехиядаки Украина элчиханесінде қайдеткенлеріне көре, көчмеге мечбурылған украинлер атта эвден ұзақта бұлынып, милли қортылыш әрекетінің фаль суретте дивам етеді. Азатлыққа оларының интылувлары нәтижесінде Украина не ает өз мұстақиллігіні қазанды. Єдність і соборність сьогодні – це найважливіше взагалі, що може бути для України. Коли ми говоримо про єдність і соборність, в першу чергу, звичайно, ми маємо на увазі географічне значення цих понять. Тому що сьогодні
На жаль, окупованими залишаються як український Крим, так і український Донбас. Бірлешу вакты элянет меснын юз бірінші йылығында Украина топрақларының бүтінлігі ве соборность меселесі актуаль қала. Чунки енді 6 ел Қырым işgal altında ве Донбаста женг девам ете. Бұ себептен бүгінде Украина өз мұстақиллігі ве топрақларының бүтінлігі үшін өз күрешініх девам ете. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, Прагадан, Заман, АТР. Бүгін Украина Майданда бірінші ілік олғанларына аңа 2014 сенесі январынан 22-сінде Сергей Нигаян атып өлдірілді. Сонра Михаил Жизневский, Роман Сеник, Юрий Вербицкий, Александр Бадера ілік олды. Онлар жейінсан, олар арасында ілік олғанларының ақрабасы, яқынлары ве инқилап іштіракшілері мұстақиллік мейданындан Динамо стадионына қадар жаяв кечті. Сема юзы қараманлары бедесі оғынды қатырат етбарына кечіріп чечеклер қойдылар. Нигаян, Жизневский ве Сеник атов нәтижесінде ілік олды. Вербицкий ве Бадера ұқық қорыжыларынан котекленуінден сон жан берді. Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Украинада Қырымны қайтармақ үшін имканлары бар. Бұны Давоста кечірілген иқтисади форумда сабық саяси мабус Олег Сенцов айтты. Украинлер сабырлы олмақ керекдей. Путиннің режимі иқылы башланса, Украинада ярмаданы қайтарып алмақ үшін имканы олажақтыр. Оның үшін Украина ішінде Қырымнен бағлы серт позиция олмақ керек деді Сенцов. Бұне бері дүния жематшылығы Қырым işгаліні танымамасы ве Москваға басқаны девам еттірмесі үшін Украинлер елінден келгенні yapmalı. В Росії зріє оцей протест, оце несприяння влади, несприяння цього всього. Путіна підтримує менше половини людей, це реально. Да? А з його уходом взагалі все почне рушиться. І от це наше вікно можливості, коли може повернутися наша повна територія. І Донбас, і Крим. Давоста Украин мемурлары да болуна. Украина президенті өз чықшында Украинада барышы қолмасы үшін чықшылар япты. Бо 6-й рік у моїй країні йде війна. 6-й рік, як Росія анексувала у нас частину території. Незважаючи на тисячі сторінок міжнародного права та сотні організацій, покликаних його захищати. Ось така у нас з вами New Normality. Так, світ згуртувався навколо вирішування цих питань. Але чи достатньо українцям, загиблим і тим, хто втратив домівки, чи достатньо їм всесвітньої стурбованості та занепокоєння? Цього замало. Пневмонияның белі олмаған формасына Қытайда аман-аман 450 инсан оғрады, 17 инсан елек олды. Коронавирус инсандан инсанға кече. Хасталық енді дүния бойынжада тарқалы башланды. Кеченлері хасталық Америка Бірлескен Девлетлерінде қайд етілді. Бұндан евелесе вирус Филиппинлерде, Тайвань, Таиланд, Япония, Женеби Кореяда қайд етілген еді. Бұл хасталықна туристлер тарқата біле. Бұндан себеп Қытай әкемиеті ой сава лиманларында телекеслік тедбірлеріні құветлештірді. Хасталық алеметлері олған елжыларыны учақтан алып хастаханеге олайлар. Уже відомі випадки передачі збудника від людини до людини, а також зараження медичних працівників. Вірус поширюється в межах певних громад. Дослідження показали, що хвороба передається через дихальні шляхи, і зараз ми не виключаємо можливість мутації вірусу. А це ризик, що недуга й далі буде поширюватися. Бұдаққада нетіже программасы сонына етті епіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. Атырден есе айырылманы скорыш кенже.